Сәлем, достар! YouTube арнама қош келдіңіздер! Тұз қосылған ванна қабылдау шынымен де пайдалы ма? Осы туралы айтатын боламын. Бір адам суықтап қалып немесе белгілі бір дене бөлігі шаншығанда «Тұзды суға жат», «Аяғыңды тұзды суға сал» деген халықтық емді естіген боларсыз. Иә, бұл минералды ванна деп аталатын емнің бір түрі. Дегенмен мұндай емге барлығы бірдей сене бермейді. Тұз қосылған ванна қан айналымын белсендіреді, зат алмасу жұмысын жеделдетеді, дене қорғанысын қалпына келтіреді. Ваннаны қабылдағаннан кейін денеде тұзды шапан деп аталатын қорғаныс пайда болады. Минералды микрофильм денені қоршап, бос радикал мен ауадағы зиян заттардан қорғанысты күшейтеді. Тұздың құрамына кіретін натрий, калий, бром, йод, магний, кальций, фтор секілді минералдар сізді сауықтырады. Тұз қосылған ваннаны балалар да, ересектер де көңіл күй мен жалпы жағдайын жақсарту үшін қабылдауына болады. Процедура көптеген аурудың ағымын жеңілдетеді, ауырсынуды азайтады, қалпына келтіру және оңалту процесін жылдамдатады. Тұз қосылған ваннаға хош иісті май мен шөп қосуға болады. Олар тері бетін тазалайды, сергітеді, ағартады, ылғандырады, қышуды басады, жүйкені тыныштандырады. Қысымды жоғарылату немесе төмендету арқылы тұздың емдік әсерін күшейтеді. Тұз қосылған ваннаның пайдасы: Тері: теріні сергітеді, тері тіндерді әртүрлі минералдармен қанықтырады, экзема, дерматит, тері ауруларын дезинфекциялайды және жеңілдетеді. Тұзды ванналардан кейін тері балғын, нәзік әрі жарқын көрінеді. Шаш пен тырнақ: бас терісіндегі қан айналымының жоғарылауының арқасында шаш фолликулалары көбірек қоректік заттар алады, яғни шаш аз түсіп, тез өседі. Бұлшықет және буын: тұз қосылған ванна ауыр физикалық жұмыстан немесе жаттығудан кейін тез қалпына келуге көмектеседі. Ол физикалық белсенділіктен кейін тез қалпына келетін бұлшықеттерді босаңсытады. Тұз қосылған ваннаны бұлшықет, сүйек және сіңір жарақаттарынан кейін қалпына келтіру құралы ретінде қолданыңыз. Жүрек-тамыр жүйесі: тұз қосылған ванна жүрек-қан тамыр жүйесінің жақсы күйін сақтауға көмектеседі. Минералдар қан тамырының қабырғаларын нығайтады, олардың серпімділігін арттырады және қан айналымын белсендіру арқылы жаттықтырады. Жүйке жүйесі: егер ұйқысыздық, мигрень, стресс және эмоционалды стресстен зардап шегіп жүрсеңіз, тұз қосылған ванна сізге көмектеседі. Магний сульфаты нервті тыныштандырып, қиын кезеңнен өтуге көмектеседі. Достар, видео пайдалы болса, YouTube арнама тіркеліп, лайк басып, астына пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.